Ассалаумағалейкум. Еліміздің бастарынасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда Бауыржан Бақытбекұлы, алда көретіндеріңіз. Жанармай нарығынан тосын жаңалық. АИ-92 маркалы бензин қайта арзандайды. Сұрақ: қашан және қалай? Еліміздегі ақылы жолдар түптің түбінде тегін болады. Бұл тұрғыда үкіметтің өз есебі бар. Жас маманның жақсысы жаңа жылда жаңа баспанада қарсы алады. Ақтөбеде 115 пәтерлі жатақхана салынып жатыр. Бүгін мемлекет басшысы Ақордада қаржы министрін қабылдады. Бақыт Сұлтанов ағымдағы жылдың алғашқы 9 айында атқарылған жұмыстың қорытындысын баяндады. Нұрсұлтан Назарбаев бюджеттің тиімділігін одан әрі арттыруға мән беру керектігін айтты. Оны қалыптастыруда ірі мемлекеттік бағдарламаларға негізделген тиімді тәсілдерді қолданған жөн деді. Жекешелендіру мен заңдастыру бағдарламаларының да аяқ алысын білді. Президент мемлекеттік нысандарды отандық және шетелдік инвесторлардың меншігіне беру ісін мейлінше жариялы әрі тиімді жүргізу керектігіне тоқталды. Соңында мүлікті заңдастыру науқаны төңірегінде бірқатар міндет жүктеді. Легализация дает возможность выявить активы, больше стараться взимать косвенные налоги, то есть налоги на богатство, налоги на роскошь, снижать корпоративные налоги от предприятий и бизнеса. Вот главная задача налоговой системы. Если он имеет дом на 5 миллионов, а показывает 100 тысяч, это Министерство финансов должно улавливать. Раз ты это себе позволяешь, то соответственно должен быть налог. То есть из этого состоит бюджет, который мы распределяем между пенсионерами, заработной платой, развитием страны. Ағымдағы жылдың есепті кезеңіне қарасақ, барлық орталық және жергілікті бюджеттерде түсімдерді асыра атқарылуы байқалып отыр. Бұның себептері жалпы экономиканың өсуіне байланысты. Бұның ішінде әрине уақытылы экономикалық саясатта дер кезінде қабылданған шешімдер, оның ішінде сіз қабылдаған нұрлы жол бағдарламасы. Келер жылдан бастап Астанадан әлемнің 8 қаласына жаңа әуе рейстері ашылады. Олардың арасында Прага, Хельсинки, Вена, Варшава және Будапешт секілді Еуропаның ірі шаһарлары бар. Бастама жақсы, бірақ билет құны қаншалықты қолжетімді болады? Бүгін үкіметте осы ұшу билеттерінің құны талқыланды. Дәлірек айтсақ, әңгіме ішкі рейстердегі баға жөнінде болды. Жуырда ең көп сұранысқа ие Астана-Орал, Астана-Алматы бағыттарындағы билет құны шарықтап кеткені белгілі. Осы мәселе бойынша түсініктеме берген ұлттық экономика министрі Қуандық Бишімбаев қазір Air Astana компаниясының тарифтері тексеріліп жатқандығын хабарлады. К сожалению, компания отказывает сейчас предоставление. Компания бізге әуе рейстерінің өзіндік құны жөнінде ақпарат беруден бас тартуда. Мен Самұрық-Қазына директорлары кеңесінің мүшесі болғандықтан аталған қоратына және компанияға ресми сұраныс жіберіп, рейстер жөнінде мәлімет беруін талап етпекпін. Одан кейін табиғи монополиялық заңның қаншалықты орындалып жатқанын тексере аламыз. Әуеде ғана емес, құрлықта да ашылып жатқан жаңа бағыттар, төселіп жатқан жолдар көп. Бір ғана нұрлы жол бағдарламасы бойынша алдағы жылдары 7000 шақырым жол қолданысқа беріледі. Бірқатар бағыттар алғашқы кезде ақылы болады, бірақ шығын өтелгенше ғана. Жалпы сан мемлекеттің сауда жолы түйіскен Қазақстан аумағы транзиттік тасымал үшін өте қолайлы. Осы мүмкіндікті жалпы біз қаншалықты дұрыс пайдаланып отырмыз? Бұл сауалды сараптамалық орталықтан тікелей қосылған әріптесім Әбдез Рахманұлына бағыттағым келіп отыр. Кеш жарық, Бауыржан. Алып жоба саналатын Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық тас жолының салынып жатқаны сіздің сұрағыңыздың бір парасына жауап деп айтуға болады. Алдағы 5 жылда елімізде 7000 шақырым жол жаңадан салынады немесе жаңғыртылады. 2022 жылға қарай сол жолды күтіп ұстап отыру үшін автокөліктер ақылы негізде жүретін болады. Бұл бюджетке түсетін салмақты азайту үшін жасалып отырған шара. Оған Астана мен Щучинск аралығындағы қолданыстағы бүгінгі тәжірибе негіз болмақ. Жаңа жолмен әрине жүк тасымалы артады. Ал Ақтау теңіз портының жүк өткізу мүмкіндігі 23 миллион тоннаға жетеді. Темір жолмен контейнер тасу бүгінге қарағанда 10 есеге артады деген болжам бар. Өйткені әлемде жүкті контейнермен тасымалдау тиімді болып тұр.
За 9 месяцев текущего года по направлению 9 айда Қытай Еуропа Қытай бағытында 66 мың контейнер тасымалданды. Бұл былтырмен салыстырғанда 2 есе көп. 2020 жылға қарай 20 футтық 800 мың контейнер тасымақ жоспарымыз бар. Ол үшін Алматы Шу бағытындағы темір жол тармағы салынып жатыр. Еліміздің транзиттік әлеуетін арттыру үшін үкіметте бірнеше жоба дайындалыпты. Ол негізінен жүкті діттеген жеріне тез жеткізуге арналған. Бүгінге дейін де біршама жұмыс атқарылды. Қытайдан Еуропаға қарай жүретін жол 1000 шақырымға дейін қысқарды. Бұл жаңадан салынған жолдардың арқасында мүмкін болып отыр. Контейнер тиеген пойыздардың жүру жылдамдығы тәулігіне 1100 шақырымға дейін жеткен. Жүктің жету уақыты әлдеқайда қысқарды. Шетелдік кәсіпорындар тауарын Қазақстан арқылы тасымалдауға ынталы бола бастады. Темір жолмен жүкті Түркменстан, Иран арқылы Парсы шығанағына дейін жеткізетін мүмкіндік пайда болды. Жалпы транзиттік тасымал саласын дамыту арқылы жұмыссыздық пен де күресуге болатындығы қоғамда соңғы кездер жиі айтылып жүр. Осы пікірмен келісесіз бе? Әрине. Қазірдің өзінде жол бойында сервистік қызмет көрсететін орындар жұмыс істеп жатыр. Әлі жүздеген ашылады. Қызмет көрсетіледі, ол жерде жергілікті өнім сатылады. Мұның барлығы транзиттік тасымалдың тигізетін мультипликативті әсері. Рахмет. Сараптамалық орталықтан тікелей қосылған әріптесім Әбдез Рахманұлы. Тасымал дегенде ойымызға бірден оралатыны әрине жанармай. Өткен апта соңында ең өтімді саналатын АИ-92 маркалы бензин қымбаттаған болатын. Бүгін сала басшысы Қанат Бозымбаев жанармайдың бұл түрі қайта арзандау мүмкін деген Ақжолтай жаңалығымен бөлісті. Айтуынша, отын бағасының өсуіне отандық мұнай өңдеу зауыттарындағы жаңғырту жұмыстары себеп болған. Тапшылық болмау үшін Ресейден біраз жанармай әкелді. Ондағы баға біздегіден қымбат болған соң ішкі баға нарқына кері әсер еткен. Министр зауыттардағы жөндеу жұмыстары 10 күннен соң аяқталады дейді. Баға тұрақталатын уақытта шамамен осы кез болмақ. Қазірдің өзінде импорттан көбірек келіп жатыр. Импортта Ресейде бензин бізге қарағанда қымбаттау. Сонымен екі үлес Қазақстанның бензині және ресейдік бензинмен қазір өзгеріп жатыр үлестер нарықта. Егер көбірек өндесек, сол 10 күннен кейін бензинді, мен ойлаймын, ол бағалар орнына келеді ма, немесе өсімді тоқтатамыз. Қазақстан қаралтын өндірісін азайтпайды. Бұл туралда үкіметтің бүгінгі отырысында белгілі болды. Еліміз тәулігіне 1,5 миллион баррель мұнай өндіреді екен. Бұл әрине әлемдік нарыққа еш әсер етпейді. Салыстыру үшін айтайық. Сауд Арабиясы, Иран және Ресей секілді ірі мұнай өндірушілер бір күнде 34 миллион баррельге дейін шикізат өндіреді. Десе де мұнай өндірісін шектеу туралы ОПЕК-тің өтінішін өзге мұнай өндіруші елдер қолдайтын болса, Қазақстан да мәселені талқылауға дайын. Олар айтсын, қаншаға қысқартады екен олар. Оларға қандай әсер өздері тигізеді. Соның кейін біз көрерміз. Бір ай бұрын осы қашқан кен орнын іске қостық. Қазірдің өзінде 85 мың баррельден 120-ға шейін күнделікті мұнай шығарылып жатыр сол қашағанда. Оны қазір тоқтатамыз деп, оны деп шектеу қоямыз деп айта алмаймыз, өйткені бізде міндеттемелеріңіз бар. ОПЕК-тен өтініш айтылғанымен мұнай бар елдердің ешқайсысы өндірісті азайтуға асығар емес. Сәйкесінше әлемдік нарықта қаралтынға деген сұраныстан гөрі ұсыныстың үлесі артып кетті. Бұның салдары бағаға әсер етіп отыр. Соңғы бір тәулікте қаралтын құны 3%-ға арзандаған. Брент маркалы мұнайдың баррелі бүгін Лондон биржасында 49 доллар төңірегінде саудаланды. Ал WTI Нью-Йорк биржасында шамамен 47 доллармен сатылып жатыр. Бағаның енді қашан тұрақталатыны белгісіз. Бар үміт ОПЕК мүшелерінің 30-шы қарашада Венада өтетін кездесуіне артылып отыр. Әлемдегі ең ірі мұнай өндіруші ел Венесуэланың төл валютасы құнсызданып қағазға айналды. Жұртшылық әмиянға сыймайтын сабан ақшаны дорбалап жүруге дейін жеткен. Тіпті есеп айырысқанда санамай, келелеп, таразға қойып өлшей салады екен. Bloomberg басылымының мәліметінше елдегі инфляция деңгейі бірінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі Германияның көрсеткішіне жеткен. Елде жұмыс орындары қысқарып, мемлекеттік мұнай компаниясы тоқыраудың азақ алдында тұр. Ал Қытай билігі тұрмысы нашар тұрғындарын шалғай аудандардан орталыққа қарай көшірмек. Бұл мақсатқа ресми Бейжің
140 миллиард доллар жұмсамақ. Жоспар бойынша 2020 жылға дейін жаңа бағдарлама аясында 70 миллион адам қоныс аударады. Жоба қатысушыларын іріктеудегі басты талап біреу. Жылдық табыстары 340 доллардан аспауы тиіс. Қазір қоныс орындары тұрмысқа ыңғайланып жатыр. Мыңдаған үй салынып, олардың инфрақұрылымдары әзірленуде. Үй демекші, Қазақстанның тұрғын үй нарығында да жағымды жаңалық бар. Сала мамандары еліміздің ірі қалаларында баспана бағасы төмендеді деп отыр. Әсіресе үйлер қазан айында едәуір арзандаған. Нарыққа қандай факторлар әсер етті? Әріптесім Эльвира Тағайқызы осы сұраққа жауап беруге дайын. Сәлем Бауыржан, көңіл күйін көтерілгеніне қарағанда көрермендер пәтер ақысы бірден 50% төмендеп кетті деп ойлаған шығар, бірақ әзірге нарықта ондай сенсация бола қойған жоқ. Бірақ жақын арада үйлі болғандар біраз ақшасын үнемдегені рас. Алда толығырақ айтып беретін боламын. Баспана бағасының бірнеше пайызға төмендеп немесе жоғарылап отырғанына бойымыз біраз үйренді. Алайда мамандар жақында пәтер құнының 4% түскенін айтты. Осы жерде мен сенің сөзіңді бөліп сұрақ қойғым келіп отыр, Эльвира. Тұрғын үй нарығы үшін 4% деген бұл аз ба, әлде көп көрсеткіш пе? Бауыржан, бұл үлкен көрсеткіш. Мен оны тіпті қазір есептеп те бере аламын. Мәселен, Астанада 2 бөлмелі пәтер менің есептеуім бойынша осыдан жарты жыл бұрын 17 миллион теңге болады. Қазір де солай секілді, Эльвира. Жоқ, Бауыржан, қателесесің, қазір кішкене төмендеген. Яғни, мамандардың есептеуі бойынша 4%. Яғни, есептейтін болсақ, менің қолымда калькулятор бар, яғни есептегіш 17 миллионды, қолымызда соманы көбейтеміз 4-ке, бөлеміз 100-ге. Яғни, мына соманы көбейтеміз 4-ке және бөлеміз 100-ге. Менің есептеуім бойынша 680 мың теңге. Яғни, қазір азаматтар үйлі болған. Азаматтарымыз бірден үйді сатып алған кезде 680 мың теңгесі қалтасында қалып отыр. Бұл аз ақша емес деп ойлаймын. Эльвира, ал бағаның арзандауына не әсер етті? Тысқаққан сарапшылардың айтуы бойынша, талай жыл бойы терезеге ғана телмірткен нарықты біздегі қолға алынған мемлекеттік бағдарламалар шайқалтыпты. Қазір билік баспана мәселесіне ден қойды. Жылда мыңдаған шаршы метрлер салынып отыр. Ал келесі жылы өзің білесін, мемлекет есебінен 324 мың шаршы метр тұрғын үй салынып жалға беріледі. Міне, енді сатушылар сап тыйылып, аспандаған ақыны түсіруге мәжбүр. Сондықтан, Бауыржан, мынау 4% дегеніміз әлі бас болмақ. Айтқан келсін. Ақпаратыңа рахмет. Біз жалғастырамыз. Ал негізгі дәрдәрмектердің бағасы алдағы жылы арзандамаса да қымбаттамайды. Бұл туралы бүгін орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте СК фармация компаниясының басқарма төрағасы хабарлады. Нұржан Әлібаевтың айтуынша, компания препараттардың барлығын дерлік 2014 жылғы бағамен сатып алған. Бұл қазынаның 100 миллиард теңгесін үнемдеуге мүмкіндік берген. Басқарма төрағасы ел ауруханаларын тегін берілетін дәрі-дәрмекпен қамтуда да қазір ешқандай кедергілер жоқ дейді. Айта кетейік, СК фармация компаниясы үкіметтің шешімімен 2009 жылы құрылған болатын. Алғашқыда Самұрық-Қазына қорына қараған бірыңғай дистрибьютордың міндеті халқымызды дәрілік заттармен қамтамасыз ету. Қазір компания салалық министрліктің бақылауында. Жалпы Қазақстан бойынша дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету мәселесі толық 100% жабылған. Біз қазір графикті өздеріміздің логистерімен бірге шешеміз. СК фармацияның сайтына кірсеңіздер, сол жерде бүкіл Қазақстан бойынша 1107 ауруханалар бар. Солардың барлықтарын біз қаншалықты қамтамасыз етіп отырмыз. Ауруханаға келген біздің пациент толық мәліметті алып, сол ауруханада талап етуге болады.
Баспаналы болудың тиімді жолы Қазақстан ипотекалық компаниясына сенім арту. Қазір осы ұстанымға берік ақтөбеліктердің қатары көбеюде. Жыл соңына дейін бағдарлама аясында өңірде 300-ден астам жаңа пәтер беру жоспарлануда. Бастапқыда жалдамалы пәтерге көпшілік күдікпен қарағаны рас, ал соңғы уақытта тұтынушылар арасында сұраныс өскен. Себебі бағдарлама тез арада баспана үлестіріп қана қоймай, белгілі уақыт өте келе мүлікті жекеге рәсімдеуге мүмкіндік береді. Тілші тарқатсын. Жолдасы 10 жыл бойы әскер қатарында қызмет ететін Арай Жекеева тез арада баспаналы болуды армандаған да жоқпын дейді. Өткен жылдың тамыз айында кезекке тұрған ақтөбелікке араға 4 ай салып, жергілікті билік өкілдері Қазақстан ипотекалық компаниясының бағдарламасын ұсынған. Барлық талапқа сай келіп, су жаңа пәтерге қоныс аударуға мүмкіндік туды дейді. Үй былай кең, жайлы, аудан районында жақсы, ыңғайлы. Бұл үйді әрі дейтін бір ыңғайлы жері, 5 жыл өткеннен кейін толықтай өзіңе аударып, толық ақшасын жауып тастап, төлеп тастап, өзіңе аударып алуға болады. Соңғы 2 жыл ішінде Қазақстан ипотекалық компаниясының Ақтөбеде атқарған жұмысы қыруар. Мыңға жуық отбасы қоныс тойын тойлады. Биылғы 10 ай ішінде 500-ге тарта пәтер кілті жаңа иелеріне табысталса, Ақтөбедегі Батыс 2 шағын ауданында жыл соңына дейін 300 пәтер тапсыру көзделіп отыр. Өңірлерді дамыту 2020 бағдарламасы аясында жүзеге асып жатқан игі іс алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Қазақстан ипотекалық компаниясы арқылы осы бағдарлама жүзеге асыру ретінде биыл Нұрақтөбе ауданында 2 үлкен тұрғын үй салынуға жоспарланып отыр. Ол жерде 566 пәтер болады. Ол пәтерлер келесі жылға тапсырылады деп есептеп отырмыз. Жергілікті билік өкілдері жаңадан салынған әрбір көпқабатты үйге 1000-нан астам азамат құжат тапсыратындығын жеткізді. Бұл бағдарламаның жасампаздығын дәлелдейді. Тағы бір айта кететін жайт, Ақтөбе қаласында баспанаға мұқтаж жандар есебі 19000-нан асқан. Сондықтан Қазақстан ипотекалық компаниясының қызметіне сұраныс өте жоғары. Әрбір тапсырылатын үйге бізге 1000-нан астам өтініш түседі. Кезекте тұрған бұл азаматтар біріншіден төлем қабілеттілігін растауы қажет. Кірісі мен шығыстары есептеледі. Мынадай үрдіс байқалады. Егер кезектегі азамат бір үйге өтініш беріп, бірақ қалтасы көтере алмаса, ол келесі үйге құжат тапсыруға тырысады. Осы уақыт аралығында бағдарламаға дайындалып, кепіл болатын азаматты тауып қояды. Бұл ретте бағдарлама операторы құрылыстың сапасын жіті бақылайды. Барлық пәтерлер өмір сүруге дайын күйде тапсырылуы тиіс. Байтерек холдингінің қолдауымен Қазақстан ипотекалық компаниясы 2016 жылы көлемі 326,000 шаршы метр жалдамалы пәтер пайдалануға беруі тиіс. Бағдарлама жүзеге асырылған 5 жыл ішінде бұл көрсеткішті 1,400,000 шаршы метрге жеткізу жоспарлануда. Мансұр Есқожин, Айнадий Молдабеков, Айбек Даутов, қорытынды жаңалықтар, Ақтөбе. Өзге аймақтардан азғы ақпар. Ақтөбеде жастарға арналған жатақхана салынып жатыр. 5 қабатты тұрғын үйде 1 және 2 бөлмелі пәтерлер болады. Аумағы 4100 шаршы метр болатын 115 пәтер құрылысы келесі жылы аяқталуы тиіс. Жоба жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 және нұрлы жол бағдарламалары аясында жүзеге асырылуда. Республикалық бюджеттен және мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында 1 миллиард теңге көлемінде қаржы бөлінген. Жайық Каспий бассейнінде Бекіре 2016 операциясының күзгі маусымы аяқталды. Кезекті рейд кезінде Каспий теңізінің Қазақстан мен Ресей аумағындағы жағалауында тұрған 130-дан аса заңсыз су көлігі анықталған. Олардың бірде-бірінде заңды құжаты болмаған. Шекарашылар жалпы жыл басынан бері заңсыз балық аулаумен айналысқан 103 адам ұстаған. 56 шақырымға жуық ау құралдар тәркіленген. Оларға 1 миллион теңгеден астам айыппұл салынды. Ал Шығыс Қазақстан облысында заңсыз аң құс сатып, балық аулап және ағаш кесу деректері азаймай тұр. Биыл облыстағы қорықтарда браконьерлікке қатысты 750, орманды отауға байланысты 247 факт тіркелген. Сондай ақ 300-ге жуық қайық пен аңшылық қару жарақ тәркіленді. Құзырлы орган мамандары әуеден бақылау шараларын өткізіп, өзен көл мен ормандарды бақылауға алған. Облыста балықты заңсыз аулап, оны өңдеу де көбейген. Тек өткен жылы балықты браконьерлікпен аулап және оны контрабандалық жолмен Ресейге өткізбек болған 11 жағдайдың жолы кесілді. Семейде Қазақстан жастарын қолдау қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен жастар театрлары арасында байқау өтті. Биыл 5-ші рет ұйымдастырылған шараға қаладағы оқу орындарынан алдын ала іріктеуден өткен 7 ұжым қатысты. Олар көлемді шығармаларды ықшамдап, 15 минуттық шағын спектакль қойды. Шаңырақ шаттығы, Қозы көрпеш, Баян сұлу, Соқыр ана қойылымдары көпшіліктің көңілінен шықты. Келесі жылы Ертіс өңірінде ауыз сумен қамтуға арналған 26 жоба жүзеге асырылады.
6 бірдей аудан халқына таза ауызсу тарту жоспарда. Былтыр 40 ауылда орталықтандырылған су жүйесіне қосу жоспарланған. Қаржылық мәселелерге байланысты тоқтап қалған жұмыстар қайта жанданды. Биыл өңірлерді дамыту 2020 бағдарламасына сәйкес 45 ауылдың жерасты су қоры барланған. Әзірге облыстағы 407 елді мекеннің небәрі 19%-дан астамы тіршілік нәрімен қамтылған. 2020 жылға қарай бұл көрсеткіш 80%-ға дейін артпақ. Ал Қарағанды облысында электр желілері мен су жылу құбырларының тең жартысы әбден тозған. Осының салдарынан келетін шығын көлемі шамамен 30%-ға жетіпті. Кенді аймаққа жұмыс сапарымен келген Даниэльнің өкілдері ақсап жатқан энергетика саласын жаңғыртудың тың жолдарын ұсынды. Корольдіктің Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Томас Винклер бастаған бір топ бизнесмен Қарағандыдағы бірқатар коммуналдық нысандардың жұмысымен танысты. 8 компанияның басшысы өздерінің инновациялық технологияларын таныстырды. Қонақтар таңдауының Қарағандыға түсуі тегін емес. Өндірісті аймақта 9 жылу электр орталығы 60-қа жуық қазандық бар. Тозық жеткен желілерді әр бастағанда алдыңғы қатарлы мемлекеттің технологиясын пайдаланғымыз келіп отыр. Осы олардың жұмыс істеу мерзімін, жұмыс істеу тәртібін ұзарту үшін. Шығындарды, нелерді желілердегі аварияларды азайту үшін. Қарағанды облысының әкімі кеше кездесуде бұларға біздің СЭС Сарыарқаны пайдаланып, сол аймақта өздерінің технологияларын, зауыттарын сол жерге орналастыруға ұсыныс білдірді. Біз енді бұлармен қазір келіссөз жүргіземіз. Ол қалай болатынын біз ол уақыт көрсетеді. Ақмола облысында тағы мектеп жыр. Бурабай ауданындағы Қарашілек ауылдық орта мектебінің шатыры жазда ғана жөнделгенімен қазір төбесінен қайтадан су сорғалап тұр. Жөндеу жұмыстарына аудандық бюджеттен 700 мың теңге бөлінген екен. Алайда жарты жыл өтпей құрылыстың сапасы сыр беріп, білім ошағының берекесі кете бастаған. Мұнда қазір 116 бала оқиды. Аудандық білім бөліміндегілер бұл мектепке алдағы жылдары күрделі жөндеу жүргізіледі дейді. Ал шатырдың мәселесін мердігер өз мойнына алады деп отыр. Айта кету керек, биыл Бурабай ауданының білім саласына 4 миллиард теңге қаржы бөлінген. Енді оқсы гарантиясы бар. Оқсылерге Астанадан Пром Астап деген фирма шыққан. Оқсылерге хабарланды. Оқсылер келіп қайрадан жөндеу жүргізуді. Мектепте жылдағыдай ағымды жөндеу жүргізілді. Яғни бұл жерде мектептің сырлауына, сылауына. Жөндеу жұмыстары бойынша әлі қаражаттар төленген жоқ. Әрине, нақты комиссия бар, сол жерде бәрін талқылап, сол жерде талдайды. Егер де қандай бір нелер болса, ақша төленбейді. Мердігерге ақша бір тиын әлі төленген жоқ. Қазақстанда жыл сайын 1 миллиард тоннаға жуық қатты қалдықтар жиналады екен. Соның тек 2%-ы қайта өңделеді. Ал қалғаны полигондарға жеткізіледі. Бұл қоршаған ортаға орасан зиян келтіріп отыр. Мәселе қалай шешіледі? Гүлмайра Қуатбайқызы анықтап көрді. Елімізде қоқысты жәшікке бірден сұрыптап салу дәстүрі қалыптаспаған. Себебі қағаз, шиша, пластик, ағаш қалдықтарын бөліп салатын арнайы жәшіктер қала көшелерінің барлығына орнатыла қойған жоқ. Қоқыс өңдейтін зауыттар саны да әзірге саусақпен санарлық. Өскеменде қоқыс өңдеу зауытын салу мәселесі 3 жыл бұрын көтерілсе де әлі қолға алынбай отыр. Жоба қағаз жүзінде. Оны жүзеге асыруға 15 миллиард теңгеге жуық қаржы керек. Ал атқарушы билік мұндай шығынды қалалық қазынаның қалтасы көтермейді деп есептейді. Сондықтан қала әкімдігі Қытай елінің жобалаушылары ұсынған құны 7 миллиард теңгенің зауытын құп көріп отыр. Қытай мамандары ұсынған жобада өңірдегі тұрғындардың саны ескерілген. Сұрыптаудан өткен қоқыс өңделіп, екінші мәрте қолданысқа енгізіледі. Зауытта жылына 100 мың тоннаға жуық тұрмыстық қалдық өңделеді деп жоспарланған. Жуырда Ақтау қаласында да тұрмыстық қалдықтарды қайта өңдеп сұрыптайтын зауыт салынбақшы. Кәсіпорын құрылысы таяу күндері басталады. Бүгіннің өзінде қоқыс полигонына жеткізілетін қалдықтардың 19 түріне қатаң тыйым салынған. Олардың қатарында ескі автокөлік дөңгелектері мен шыны пластмас бұйымдар бар. Құзырлы орган қала әкімдігінен көшедегі қоқыс контейнерлерінің санын көбейтуді де өтініп отыр. Ақтау қалалық әкімдігімен келісім сөздер жүргізіп жатырмыз. Олардың жоспары бойынша шамамен 1000-ға жуық контейнерлер алынады деп жоспарланып отыр, және 300-ге жуық евро контейнерлер аламыз деп жоспарланған.
Тұрмыстық қалдықтарды өңдейтін зауыт көп ұзамай Қызылорда облысынан да бой көтереді. Санитарлық полигонда биогаздан электр және жылу энергиясын өндіру көзделген. Жалпы күл қоқысты кәдеге жарататын кәсіпорындар жерасты су көздерінің және топырақтың беткі қабатын бүлінуден сақтайды. Қоқысты қайта өңдеу жүйесінің жұмысын жолға қою керек. Бір компания қалдықтарды жинаса, екіншісі өңдейді. Шынын айтайық, қазір қоқыс үшін төленетін қаржының қайда кететінін белгісіз. Жұмыр жерді мекендейтін сан мыңдаған тіршілік атаулының ішінде жер анаға ең үлкен қиянат жасайтын адам баласы. Табиғат аясында демалуды ұнатқанымызбен артымызды жинап жүру әдеті қалыптаспаған. Күл қоқысты өңдеуден пайда табуды көздейтіндер де аз. Дегенмен әлемде қалдықтарды кәдеге жарату арқылы табысқа кенелетін кәсіпкерлер жетерлік. Мысалға ғаламшардың ең таза елінің бірі саналатын Сингапурда қалдықтардың 90% қайта өңделсе, Германия, Жапония және ақшта бұл көрсеткіш 30% шамасында. Ал бізде кәдеге жаратылатын қоқыс тек 2%-мен шектеліп отыр. Гүлмайра Қуатбайқызы, Олжас Керейхан, Нұрлан Жақыпбеков, қорытынды жаңалықтар. Жатар алдында смартфон қолдану баланың ұйқысын бұзады. Лондондағы Корольдік колледждің ғалымдары осындай тұжырым жасап отыр. Зерттеуге 6 және 19 жас аралығындағы 125 000 бала қатыстырылған. Түнде телефонға шұқшығандардың денсаулықтары нашарлап, зейіні төмендеген көрінеді. Демек, бала сергек болу үшін ұйықтар алдында гаджет қолдануға тыйым салған жөн. Экспо 2017 көрмесіне келетін қонақтар мен оған қатысушыларға арналған туристік бағыттардың тізімі белгілі болды. Тиісті ақпаратты бүгін Facebook әлеуметтік желісіндегі өзінің парақшасында инвестициялар және даму министрлігінің туризм индустриясы департаментінің директоры жариялады. Марат Иғали халықаралық көрме қонақтары саяхат жасайтын 73 бағыт болатындығын жазған. Олардың ішінде іргеміздегі Бурабай, елдің шығысындағы көрікті жерлер, Алматының әсем орындары бар. Туристік бағдарламаны түзу кезінде меймандар шақырылатын орындардың тарихи мәдени байлығы мен азаматтарға жайлылығы ескерілген. Бүгін Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде Невада Семей халықаралық ядролық қаруға қарсы қозғалысының жастар қанаты құрылды. Оған осы оқу орнының магистранты Гүлжанат Танабекова жетекшілік етеді. Ол экология мен табиғатты қорғау тақырыбында бірнеше зерттеу жүргізіп, еңбектер жазған. Жастар ұйымына осы университетте білім алатын 15 студент қабылданды. Дені болашақ физик, биолог және эколог мамандар. Енді олар ұйым идеясын дәріптеп, түрлі ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізеді. Мен Қарағанды университетінде осындай жастар ұйымының бар екенін білем. Жастардың ынта жігері қуантады. Біз оларға өзіміздің ақыл кеңесімізді беріп, тәжірибемізді үйретуіміз керек. Жер бетінде ядролық қару барда, антиядролық қозғалыста тоқтамайды. Бүгін Астанадан Тәуелсіз Қазақстан пойызы жолға шықты. Мәжіліс депутаттары, дәрігерлер мен заңгерлерден құралған пойыз құрамы 1,5 ай бойы еліміздің қиыр-қиырын аралайды. Қазақстан халқы ассамблеясының ұйымдастыруымен өтетін республикалық акцияның мақсаты не? Әріптесім Ердәулет Байдуллаев айтады. Атау айтып тұрғандай, Тәуелсіз Қазақстан пойызы егемендігіміздің 25 жылдығына орай ұйымдастырылды. Мерейтой сән салтанатсыз өтсін бе? Вокзалдағы жолаушылар үшін шағын концерт қойылып, шараның мақсаты баяндалды. Мақсатымыз біздің мына ауылдарға шейін жету, сол жерде тәуелсіздігіміздің осы мына 25 жылдың ішінде жетістігімізді халыққа тағы да айқындап жеткізу. Үлкен ойымыз нақты іс-шаралармен жергілікті жерлерде халықтарға көмек көрсету. Олар атап айтқанда қоғамдық қабылдаулар, қайырымдылық шараларын өткізу, заңдық кеңес беру және медициналық көмек жасау. Салтанатты шара аяқталысымен мамандар өз орындарына жайғасты. Үшінші және төртінші вагондар дәрігерлерге берілген. Екінші сапарым біздің құрамымызда бұрыннан бері сіпкел жатқан дәрігерлер бар. Бұл жаңағы тәжірибе жүзінде көп елді шалғай жатқан ауылды мекендерге көп практикалық көмек көрсететінімізді анықтады. Айта кетейік, мұндай сапарды ұйымдастыруға 7 министрлік пен 3 ұлттық компания атсалысыпты. Астанадан жолға шыққан пойыз Қарағанды облысын бетке алды. Бұл сапар 44 күнге созылады. Мамандар осы аралықта Қазақстанның 34 елді мекенінде аялдамақ. Бүгінгі шеру Алматыда 14-ші желтоқсанда өз мәресіне жетеді. Ердәулет Байдуллаев, Бекболат Базаров, қорытынды жаңалықтар.
Хабар арнасының төл туындысы «Мен чемпион» балалар спорттық ойындарының үшінші кезеңі Петропавл қаласында бастау алды. Еліміздің түкпір-түкпірінен іріктеліп алынған 16 құрама алдағы 4 күн бойы финалдық кезеңде өзара мықтыны анықтайтын болады. Жалынды жастарда салауатты өмір салтына баулып, бұқаралық спортқа деген қызығушылықтарын арттыратын жобада биыл жалпы саны 122,000-нан астам адам өнер көрсеткен екен. Олар 12 мен 14 жас аралығындағы оқушылар. Дүбірлі додаға келешекте көршілес мемлекеттердің де спортшылары қатысады деген болжам бар. Ал осы ойындардың шығарылымын алдағы уақытта хабар арнасынан тамашалайтын боласыздар. Біз бұл жерге өте үлкен дайындықпен келдік. Біз жеңеміз, біздің қарсыласымызды оңай жеңіле бермейді. Біз бұған сеніміз және біз өз күшімізді аянбай жұмсаймыз. Дайынбыз. Искра! Плана, конечно, это вовлечение. Жобаны халықаралық дәрежеге көтермек ойымыз бар. Яғни болашақта аталмыш сайыстарға Ресей, Қытай, бұдан қалды, ТМД елдерінің спортшыларын арнайы шақыртуды жоспарлап отырмыз. Ал бүгінгі сайыста балалардың көңіл-күйлері мен дайындықтары өте жақсы. Барлықтары мен чемпион боламын деген ұранмен келіп отырғандықтарын аңғардық. Отандық өнертапқыштар туралы не білесіз? Жалпы жаңа технологиясыз өмір сүруге бола ма? Негізінде бағдарламасында әріптесім Руслан Оспан осы сауалдардың жауабын іздейді. Назар аударайық, ал мен сіздермен қоштасамын.